Атыраудағы аула клубтарының қатары толықты. Енді Бейбарыс аула клубының да жыл 12 ай бойы есігі ашық тұрады. Орталық жұмысымен біздің түсірілім тобы да танысып келді. Сабақтан қолдары қалт етсе, бос уақыттарын тиімді өткізуге асығатын бастауыш сынып оқушылары. Ашылу салтанаты күні олар күз ханшайымы байқауын ұйымдастырды. Оған осыған дейін де шаһарда тегін қызмет көрсететін аула клубтарының қатысушылары да қатысты. Әр сайыскер осыған дейін орталықтан үйреніп, білгендерін ортаға салды. Қазіргі жастар кез келген бәсекеге қабілетті болу керек. Сондықтан біз осы балдардың кішкентай кезінен бастап, өнерде де, білімде де, еңбекте де алда болу үшін осы шараны ұйымдастырған болатынбыз. Жалпы осындай көптеген шаралар алдағы уақытта көптеп өтетін болады. Біз осы алты аула клубымыздың барлық балаларын қамтып, түрлі қызықты шаралар өткізетін боламыз. Балалармен қоса ата-аналар да риза. Олар шараға да белсенді атсалысып жүр. Тегін қызмет көрсететін осындай орталықтар қалтаға түсетін шығынды азайтып, баламыздың дамуына жақсы әсер береді, дейді олар. Үш балам бар. Үш балам осы үйірмелерге қатысып жүр. Соның ішінде қазір бүгін болатқан алты күн сайысына қатысатқан қызым Аружан вокал үйірмесіне қатысып жүр. Өткен жылы аула клубтары пилоттық жоба ретінде жүзеге асты. Биыл бұл үйірмелерге жетекшілік етуге білікті, жоғары білімді мамандар тартылды. Және олар жастар. Үйірмеге қатысу тегін. Мұнда үстел теннисі, ағылшын тілі, өлкетану, жас эколог, қолөнер, актерлық шеберлік, домбыра мен гитараны үйренуге зор мүмкіндік бар. Балалардың шығармашылығын дамытуға барлық жағдай жасалған. Нұргүл Рамазанова, Тілек Қабылғұмаров, жаңалықтар қызметі.